Ирактың Мусул қаласында Ирак және Левант ланкестік ұйымының содырлары бұрынғы 300 полицейді қырып салды. Бұл туралы Human Rights Watch халықаралық ұйымы мәлімдеді. Мамандардың айтуынша, ланкестер қырғынды соңғы 3 аптаның ішінде жасаған. Кейін олардың өлі денесін шаһардан 50 шақырымдай жерге көміп кеткен. Естеріңізде болса, Ирак әскері Мусулда азат ету операциясын бастаған соң экстремистер Хаммам әл-Алил қаласынан 300-ге жуық қауіпсіздік қызметкері мен 1,5 мың бейбіт тұрғынды тұтқындап алып кеткен болатын. Бірақ содан бері олардың хал жағдай белгісіз болып келген еді.